Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжінің кәсіподақ ұйымы, бұл біздің колледжіміздің оқытушылары, қызметкерлері мен студенттерін олардың өндірістік және өндірістен тыс салаларындағы қызметінің жалпы мүддесі бойынша біріктіретін тәуелсіз, ерікті, кәсіби қоғамдық ұйым. Кәсіподақ мақсаты – білім және ғылым саласындағы қызметкерлердің кәсіби, экономикалық және әлеуметтік құқықтарының сақталуы. Кәсіподақ қатарына кірген мұғалімдердің еңбек құқықтарын қорғау ғана емес, қабілетті болуы, сонымен қатар әлеуметтік қамсыздандыру және көмек алуға деген құқықтарының сақталуымен сипатталады. Колледж кәсіподақ комитетінің құрамында 15 адам бар. Олардың әрқайсысы өзіне бекітілген сектор жұмыстарына жауапты. Кәсіподақ комитетінің мүшелері өздерінің қызметтерінде қызметкерлер мен студенттерді кәсіподақ қатарына тартудың инновациялық түрлері мен әдістерін белсене қолданады. Жылдық жұмыс жоспары негізінде кәсіподақ комитеті ұжымдық шарттардың орындалуын бақылайды. Құрметті кәсіподақ ұйымының мүшелері, бүгінгі біздің кезекті жиынымыз күн тәртібінде ұжымдық шарт бойынша жастардың еңбек жағдайы мен әлеуметтік кепілдіктері. Ұстаздар күніне орай сіздерден ұсыныс жасасаңыздар, жастар арасында кәсіподақ ұйымына белсене қатысқан оқытушыларды марапаттау жағдайын қарастырсақ, кімді ұсынасыздар? Жақсы, енді былай айтқанда біздің Еркебұлан өте бір жауапты ұстаздың бірі деп айтуға болады. Жас маман болса да өз жұмысын уақытында жасап жүр, сонымен осы Еркебұланды ұсынып алады. Жақсы, сіздер қалай қарайсыздар? Қарсы. Жақсы, оны дауыс берейік барлығымыз. Еркебұланды Толғанай Мәрбекұлын ұсынып алады. Толғанай Мәрбекұл, жақсы, хаттама толтырылып жазылатын болсын. Ақылма Советовнаны. Ақылма Советовна өте белсенді, кәсіподақ ұйымына өте жақсы араласады, қоғамдық жұмыстарға Ақылма Советовнаны ұсынуға болады. Қарсы емеспіз. Жақсы, келісеміз. Онда бір ауыздан келісетін болсақ, күн тәртібіндегі хаттамаға енгізілетін болсын. Зарина, көрсеңіз. Үлкенді сыйлау, оларға құрмет көрсету, ата-бабадан келе жатқан салтымыз. Сіздердің өмірлік тәжірибелеріңіз бен ақыл кеңестеріңіз, тәлім тағылымдарыңыз біз үшін орны бөлек. Сол себепті колледж ардагерлерін әр мереке сайын құттықтау колледждің дәстүріне айналған. Кәсіподақ қай кезде де жұртшылықтың қиналысымен ортақтасып, әсіресе тосын жағдайларынан зардап шеккен жандарға көмек қолын созудан тыс қалған емес. Аталмыш бағытта бірқатар қайырымдылық іс-шаралары жасалынып келеді. Оқу орны ұжымның денсаулығын нығайту, спорттық шеберлігін шыңдау және салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында өткізілетін ұстаз спартакиадасында жүлделі орындарға ие болып жүр. Кәсіподақ мүшелерінің тарапынан жыл сайын табиғат аясындағы ұжымдық демалыстар дәстүрлі түрде ұйымдастырылып отырады. Колледж ұжымы мен қызметкерлеріне шипажайлар мен демалыс орындарында демалу үшін кәсіподақ тарапынан арнайы жеңілдіктер қарастырылған.
Жанайдар Мусин атындағы Көкіштау жоғары Қазақ педагогикалық колледжінің Кәсіп одақ комитеті, Кәсіп одақ мүшелерінің мүддесі мен құқығын қорғау мақсатында құрылған қоғамдық тәуелсіз ерікті ұйым. Кәсіп одақ ұйымы Қазақстан Республикасының Конституциясы, Еңбек кодексі, және Қазақстан Республикасының кәсіп одақтары туралы заң негізінде өз қызметін іске асырады. Кәсіп одақ комитеті жұмысының басты міндеті колледж қызметкерлері мен студенттерінің еңбек және әлеуметтік экономикалық құқықтары мен мүдделерін қорғау болып табылады. Кәсіп одақ мүшелері жастармен бірге стратегиялық дамудың негізгі ресурсы ретінде колледж дамуының әлеуметтік экономикалық жоспарын жүзеге асыратын ең маңызды ұйымдардың бірі болып табылады. Жұмыс берушінің атынан директор, қызметкерлерінің атынан бастауыш кәсіп одақ ұйымының төрайымы арасында ұжымдық шарт жасалды. 2019-2022 жылдар аралығында 3 жылға жасалған ұжымдық шарт. Кіріс құжаттары кәсіп одақтан келетін барлық хаттар осы құжаттар негізінде тіркеледі. Шығыс құжаттары, яғни бұл жерде барлық хаттамалар және қызметкерлер мен оқытушылардың өтініштері бұл құжатта тіркеледі. Қаржылық есеп, барлық қаржылық есеп бір құжат ретінде түбіртектері тіркеліп отырады. Әрбір оқытушы мен қызметкерлер өтініштерін беру үшін тіркеу журналы ашылған.